Құрық порты тәуелсіз Қазақстанның ең ірі көліктік инфрақұрылымдық жобасы. Порт жыл 12 ай үздіксіз екі бағытта жүк тиеп түсіруге қауқарлы. Айлақтың бірінде паромдық кемелерге тауар тасымалдайтын автокөліктер кіргізілсе, екіншісінде вагондар темір жолдан түсірілмей-ақ тікелей жүктеледі. Құрық портының жылдық жүк жөнелту қуаты 2020 жылға қарай 6 миллион тоннаға жеткізілмек. Ендалыға жан бітірген ірі жобаның игілігін жергілікті халық та көріп жатыр. Еуразияның логистикалық картасында маңызды орын алатын экономикалық нысан Құрық порты Каспий теңізінің шығысында жатқан шығанақ. Ал Ақтау ойлағынан оңтүстікте орналасқан. Табиғи мүйіс порттың қысы жазы тоқтаусыз қызмет көрсетуіне қолайлы таңдалған. Көліктік логистикалық инфрақұрылым Қарағия ауданына қарасты Құрық ауылынан 17 шақырым қашықта. Порт пен ауылды Боржақты Ерсай теміржол желісі байланыстырады. Ірі жоба елді мекеннің тірлігін түзетуге, жұртшылықтың әлеуетін көтеруге сеп болды. Мысалы, былтыр 740-қа жуық адам құрылысқа жұмылса, биыл 300-ден астам азамат тұрақты жұмыс тапты. Мұның сыртында порттың керек жарағын қамтамасыз ету үшін жекеменшік мекемелер ашылуда. Осы Құрық порты кешенінің инфрақұрылымының жүргізілуіне байланысты осы айналадағы жаңа жобалардың көліктік инфрақұрылым дамуына, жаңа сервистік қызметтердің жүзеге асуына үлкен әсерін беріп атқан бағыттың бірі. Демек, өз кезегінде осы жаңа жобалардың жүзеге асыру арқылы жаңа кәсіпкерліктің даму қарқыны артады деген сөз. Жұртшылыққа жұмыс, қазынаға қаражат. Құрық порты жергілікті бюджеттің бүйірін томпайтуда. 2017 жылы 41 миллион теңгеден асырса, биыл 6 айда 33 миллион теңгеге дейін түсім түсірген. Бұл енді бір ауылға тигізген пайдасы. Ал тұтас Қазақстанға берері ұшан теңіз. Елбасы осы жөнінде. Біз пароммен өткізу жолын аштық. Ендігі жерде автокөлік паромы Құрық порты арқылы Құрық, Баку, Грузия, Түркия, Босфор шығанағы Еуропа бағдарына шығуға дайын. Қазақстан құрлықтағы ел. Барлық теңіздерге оның ішінде парсы шығанағына да шығатын боламыз. Біз Қазақстан үшін аса ауқымды жұмыстарды атқардық деген болатын. Қазіргі таңда Құрық порт кешені арқылы экспорттық, импорттық және транзиттік жүктер жөнелтілуде. Қытайдан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан транзиттік жүктер осы Құрық порты арқылы Әзербайжан мемлекеті арқылы Еуропаға жөнелтіледі. Осы Құрық порты арқылы мұнай өнімдері, астық, дәнді дақылдар экспортқа шығады және осы жергілікті Қазазот мекемесі тауарларын Құрық порты арқылы экспортқа шығарады. Осылайша былтыр теміржол паромы терминалы 1,5 миллион тонна жүк тиеді. Портқа 320 кеменің кіруі тіркелді. Биыл 15216 вагонға және 306 автокөлікке қызмет көрсетілді. Құрық паромдық кешені жылына 4 миллион тоннаға дейін жүк тасымалдауға қауқарлы. Ал Ақтау теңіз сауда портын қосалғанда 2020 жылға қарай 25 миллион тоннаға дейін жеткізуге мүмкіндіктері бар. Таким образом запущен новый прямой железнодорожный путь в Турцию. Түркияға жаңа тікелей темір жол төселді. Енді тек дәстүрлі ұн мен бидай ғана экспортталмайды. Жем-шөптік өнімді де өткіземіз. Қазақстан тауарлары ең сұранысы жоғары. Халықаралық нарыққа жылдам жеткізіледі. Ал жүкті жөнелтушілер үшін арзанға соғады. Демек, ауқымды нарықта еліміздің бизнесмендеріне сауда-саттық жасау тиімді болды. Әсіресе аграрлық салада. Порттағы қос айлақтың бірінде автокөліктер радиациялық бақылау жүйесімен тексеріледі. Барлық құжаттық рәсімдеу бір терезе қағидасымен атқарылады. Мамандар Құрық экономикалық айлағының әлемдік деңгейге шыққанын айтады. Транс-Каспий дәлізімен өтетін тасымалдың әр алуандығы мен өсімін ескерер болса, порт жуық арада транспорттық қажеттілікті өтейтін орталыққа айналады. Сарапшылар бұған бек сенімді. Нысаналы Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.